Джунгарское нашествие включает в себя ряд военных конфликтов между джунгарами и казахами. Эта война продолжалась с середины 17 до середины 18 веков. С тех пор более 100 лет казахский народ вел борьбу с джунгарскими захватчиками. Кто такие джунгары и какую роль они играли в указанный период в Центральной Азии? Джунгарское ханство возникло в 1635 году, после того, как Бантур Хунтайджи смог консолидировать власть вокруг себя. Чоросы — это династия, которая правила в Джунгарском ханстве, а Джунгарское ханство — это та часть уйратов, которая являлась наиболее сильной, наиболее многочисленной и наиболее влиятельной среди всех уйратских владений. Доминировала в Западной Монголии и Восточном Казахстане, частично даже в Северном и Юго-Восточном Казахстане. Некоторые исследователи называют ее последней Евразийской кочевой империей. Эта война велась между народами, которые во многом были близкими по образу жизни, но вместе с тем отличались по религии и уровню военного оснащения. Жоңғарларда, қазақтарда көшпенді халықтар, олардың мәдениетінде, дәстүрінде, шаруашылығында көп ұқсастықтар болды. Дегенмен, олардың діндеріндегі айырмашылықтар, яғни қазақтардың мұсылман болуы, ал жоңғарлардың будда дінінде болуы, бұл екі халықтың бір-бірімен мәдени тұрғыда алшақтығын және осы алшақтықтың негізінде осындай соғыстардың болғанын көрсетеді. Осы жоңғар-қазақ соғыстарының тамырының терең болуына және қазақтардың жоңғарларды өзінің ата жауы ретінде қарауына ықпал етті. Военные конфликты между казахским и джунгарским ханствами развернулись на фоне давления со стороны Российской империи и Цинского Китая. Сильных оседлых государств, стремящихся к расширению своего влияния за счет более слабых соседей. Отношения джунгаров и представителей китайских императорских династий, они были не очень хорошими. Толкало всегда джунгар на экспансию на Запад. Потому что с Китаем, с его ресурсами было очень трудно конкурировать. При этом на Западе, на юго-западе, на самом юге были прекрасные возможности для того, чтобы проводить определенную политику. Первая крупная битва состоялась в 1643 году в местности Урбулак. Казахское войско возглавил Джангир хан, сын Есима. Когда джунгарский Хунтайджи Батур пошел в наступление, Джангир встретил его армию в 50 тысяч человек в горном ущелье недалеко от реки Арбулак всего лишь с 600 воинами. Он построил ров, вдоль которого рассредоточил воинов и напал на джунгар, когда те вошли в ущелье. Враги понесли большие потери и вынуждены были отступить. К тому же на помощь Джангиру прибыло войско Жалантос-Батыры. Это была одна из первых побед казахского ополчения. Однако в последующем джунгары неоднократно побеждали казахов. Военное дело джунгара, оно было очень таким сильным и продвинутым для своего времени. После того, как получили в плен Густава Рената, шведского офицера, который попал в Россию под Полтавой в плен, они смогли поставить у себя военное дело, артиллерию в определенной степени. При этом, надо сказать, что их тактика смогла противостоять тактике кочевой борьбы, которая была распространена у нагайцев и казахов, так называемый Тулгама. Соответственно, это все вело к тому, что джунгары имели большой ресурс для того, чтобы проводить экспансию в отношении своих соседей. Казахи воевали с джунгарами, но при этом всегда площадь расселения она сокращалась. Если мы возьмем Актабан-Шупруде, то, безусловно, джунгары напали на казахов, казахи пришлось им отступать, они бежали даже в Хивинское, Бухарское ханство. Пострадало больше, конечно, представителей Среднего Жуза. И так как диалект Среднего Жуза стал, и их родоплеменные мифы и легенды стали основой для литературного казахского языка, их больше родовой фольклор повлиял на то, чтобы такой джунгарский миф и нарратив, он стал таким очень важным. Мы стали бороться с джунгарами, и джунгары стали такими заклятыми врагами казахов. Были захвачены самые важные, сакральные для казахского народа земли Семиречья и Южного Казахстана. Казахи понесли большие потери. Именно тогда рождается знаменитая песня «Плач Каратаудың басынан көш келеді», передающая скорбь и растерянность народа через образ верблюжонка, потерявшего свою мать. Бұл жерде қазақ хандығы ортақ жауға бірігіп қарсы тұрудың орнына әрқайсысы өзінің басын күйттеп, аумақтарын ғана өздері билік ететін жерді ғана қорғауға тырысты. Бұл қазақ мемлекетінің әскери күш-қуатының әлсіреуіне және сыртқы жаулап алушы осы жоңғар шапқыншылығына қарсы тұруға өте көп кедергі келтірді. Многочисленные топонимы, сохранившиеся до сегодняшнего дня, напоминают нам о военных успехах джунгар. Жетісу аймағына тамырын басып көру дейміз бе, сондай бір алғашқы жорықтарын жасады. Бұдан кейін олардың шабуылдары үдей түсті. Жоңғар қазақ соғыстарының екінші кезеңінде олар Таразға, Қаратау бөктеріне дейін келіп, Ташкентке дейін келіп, біздің қазақ жерінің оңтүстік шығыс бөлігін түгелімен жаулап алды десек те болады. Біздің қазақ жеріндегі топонимикадан да анық көрінеді. Осы
жоңғар батырларына және жоңғардың саяси тұлғаларына қатысты жер су атаулары біздің осы аймақтарда өте көп кездеседі. Келген бар ғой, жоңғарлардың молда деген имам деген сөзі ғой. Сосын Нарынқол, Нарын өзен деген сөз. Баянқол дегеніміз Баян өзен деген сөз. Біздің Алматы облысында көп жерлердің атауы жоқ, әлі де жоңғарша. Традиционная политическая элита в лице ханов и султанов не смогла организовать эффективного сопротивления. Тогда народ взял инициативу в свои руки. Началась организация военного ополчения на всей территории казахских степей. Қазақ хандарының арасында, яғни осы Шыңғыс тұқымдарының арасында үлкен жаңағыдай бір билікке таласу, алауыздық болды. Берік өте мықты заңдардың шеңберінде, мықты өте харизмалы хандардың кезінде олар әрине бастары бірігіп, бір мақсатқа, бір мүддеге қызмет етті. Бірақ өкінішке орай осы жоңғар шапқыншылығының алдында бұлардың арасындағы бірлік әлсіреп, алауыз күйге түсті да, бұлар әрқайсысы өз иелігін ғана, өздеріне тиісті жерлерді ғана қорғауға мүдделі болып, бұл әрине жоңғар шапқыншылығының алғашқы кезеңінде олардың табысқа жетуіне ықпал етті, хандардың арасындағы алауыздық. Каким же было казахское войско? Кто его возглавлял и какова была его структура? В каждом казахском роде есть свой батыр. Когда мы говорим про вот этих батыров, то, безусловно, надо понимать структуру казахского войска. Мы сейчас, когда говорим про войско, нам кажется, что существовал какой-то воинский призыв, существовали и полка, то есть кто-то там служил. На самом деле, всегда казахское войско во многом в развитую эпоху казахского ханства, оно было ополчением. Причем оно это было родовым ополчением. Собирались люди не просто вот как-то собранные одной идеей, а определенные рода собирались свои отряды, которые состояли полностью из родственников кровнородственных, и они шли как определенный полк по отношению к войску казахского ханства. Во времена битвы каждое племя знало свое место. Специфика казахского войска, она вела к тому, что люди, которые были в этом войске, они вели себя немножко по-другому, чем если бы это войско было разноплеменным. Если в твоем отряде находятся все твои родственники, вариант дезертировать, а он конкретно снижается, потому что это все твои кровнородственные братья, и, соответственно, двоюродные, родные, троюродные, четырехюродные, пятиюродные, шестиюродные, и все вы объединены одной идеей. Если они погибнут, то ты от этого больше пострадаешь, чем они. То есть они просто умрут, а ты лишишься поддержки. Поэтому всегда казахское войско, оно наступало и воевало полностью большими родами и племенами. С одной стороны, такая консолидированность, она вела к тому, что казахи могли биться до конца, то есть старались либо победить, либо проиграть. А с другой стороны, если возьмем Кадыргали Жалаери, то мы знаем, что, например, целые казахские кланы вместе погибали. То есть, например, Тугумхан и все его потомство, то есть 9 сыновей и племянник, их назвали Тугуссары, их там было 37, кажется, султанов, все они погибли в одной битве, потому что вы нападали и наступали одной семьей. И то же самое касалось потомков Адика, брата Касымхана. 5 его сыновей и назывались Бешагул. То есть и 24 султана погибли в одной битве. Все родственники погибли в одной битве, потому что у нас было воинские соединения, основанные на родоплеменном принципе. Поэтому во главе этих воинских подразделений стоял какой-то батыр, то есть руководитель. И этот руководитель, он всегда считался, что самый сильный из данного рода. Поэтому, безусловно, в каждом у нас роде есть батыр, потому что каждый род у нас воевал. В 1726 году на Курултае в местности Ордабаса казахские правители принимают решение о создании народного ополчения из 3 казахских жузов под предводительством Богембай-Батыра. Верховным главнокомандующим избрали Абулхаир хана. В 1728 году казахское войско достигает первой значительной победы в Булантинском сражении в предгорьях Улутау, а в 1730 году казахи одержали победу в Ангракайской битве, которая стала переломным этапом в истории этой войны. Бұл кезде жоңғар мемлекеті де осы Цин империясының ықпалымен әлсіреген тұсы болатын тұғын. Жоңғарлардың арасында да бұрынғы бірлік, тәртіп әлсіреп, осы Бұланты және Аңырақай шайқастарында олардың қазақтардан жеңілуіне ықпал етті. К этому времени у казахского народа появляется новый лидер – хан Аблай. Его становление как личности и правителя прошло в эпоху казахско-джунгарских войн. Он закалился и возмужал в горниле войны. Ранние годы Аблайхана, он родился в 1611 году, а во времена Ахтаман Шубрунды, года Великого Бедствия, он лишился родителей, но при этом он помнил, что он чингизид Туре, и, соответственно, он имел определенные амбиции по поводу того, чтобы взять власть рано или поздно. Его настоящее имя Абыл-Мансур. Имя Аблая ему потом уже впоследствии приклеилось. У казахов считалось, что во времена битв, когда ты шел в атаку, ты кричал имя своих предков для того, чтобы показать себя, свой род, плюс еще дать знать, где наши наступают, где наши отступают. И вот когда он в один раз бросился в битву, он с криками Аблай, потому что Аблай — это был его дедушка. И он с этим криком Аблай, то есть показал, что это его уран, и он показал всем, что, в принципе, кто он по происхождению. Аблай
Из-за того, что он лишился отца, вначале пришлось ему подниматься с низов. Во времена Актабан-Шубрады там не было такого сильного капитала у него экономического, и считалось, что он даже пас коней у одного из биев из рода караулчих слуг. Закалил его характер, и в последующем, имея чингизидское происхождение, он смог бороться за власть. Он пробыл в джунгарском плену. Там, в принципе, смог и выучить язык ойратский, и, с другой стороны, завести связи с правителем Джунгар. Он был мастером двойной игры, то есть, когда мы говорим про его переговоры, про его попытки там что-то получить от Российской империи, от Китайской империи, то во многом мы видим его политические навыки, которые помогли ему все-таки не потерять самостоятельность. Он был самостоятельным ханом, который сам достигал всего того, что хотел, но при этом он имел четкое понимание, как нужно действовать, и, безусловно, он был очень талантливый политик, который смог консолидировать власть вокруг себя. Аблай-хан — это тот хан, который сам такой self-made man, то есть self-made хан, даже можно сказать, человек, который сам себе сделал карьеру, то есть смог показать свою доблесть. То есть, если мы возьмем там антропологические исследования того же Оразаки Исмагулова, мы увидим, что Аблай-хан не выглядел так величественно, как его изображают там, условно говоря, на 100 тенге или на различных муралах. Он был невысокого роста, и как бы было у него несколько физических изъянов, исходящих из определенных там болезней, которые он перенес. Но при этом, учитывая то, что он вел за собой казахов, надо говорить о том, что человек больше брал своей харизмой. Жоңғар шапқыншылығының бетін қайтаруда Абылай ханның рөлі өте күшті болды. Сыртқы саясатта көп векторлы сыртқы саяси әрекеттер іске асырылды. Ең алдымен осы жоңғарларға қарсы діни негізде, яғни жоңғарларды жаңа жоғарыда айтып кеттік, олар будда дінін ұстанды, оның ішінде ламаизм бағытын. Енді осы мұсылман түсінігінде олар кәпірлер деп саналды. Осы кәпірлерге қарсы бірігіп күресу үшін ол мұсылман елдердің әскери одағын құруға тырысты. Сол кездегі Ауғанстанның билеушісі Дурани әулетінен шыққан Ахмад Шахқа хат жолдады: мұсылмандар бірігейік, жоңғарларға қарсы күресейік деп. Бұдан өзге ол сол кездегі Қоқан билеушісі Ердан Абиге хат жазды: осы ауған қазақ одағына қосылыңыз, бірігіп жоңғарларға қарсы күресейік деп. Тек қана осы жоңғарлар ғана емес, сол кездегі күшейе бастаған аймақта өзінің саяси мүддесі бар Қытай мемлекетіне, Цин империясына да қарсы осы мұсылман факторын пайдалануға тырысты. Итогом многолетней войны стал тот факт, что джунгары были фактически сметены с исторической арены и подверглись массовому уничтожению, а казахи, возглавляемые ханом Аблаем, смогли объединиться и сохранить свою государственность. Падение Джунгарского ханства — это 1750-60-е годы, когда, в принципе, в последующем были завоеваны китайцами и перестали существовать как определенный единый этнос. Сейчас потомки джунгар проживают и в Китае, и в Монголии, но они известны уже не как под общим собирательным именем ойраты или джунгары, они известны как просто рода: ашауты, ербеты, таргауты, там, баяты и так далее. История, как бы, она тем и интересна, что на самом деле взаимоотношения за так называемые там 125-130 лет взаимодействия между казахами и джунгарами, они были очень сложными. Но как бы это не было реальной столетней войной, это была всего лишь такой совокупность эпизодов в разных взаимоотношениях разных ханов, и казахского ханства и хунтайджи джунгарского ханства. Соответственно, мы как бы имеем более такую сложную картину. А смотреть черно-белому противостоянию казахов и джунгар, наверное, не стоит. Біз тарихты жоғары оқу орындарында оқушыларға не үшін оқытамыз, немесе қарапайым көпшілік қауымға, өйткені ол елдің тарихын білсін және тарихтан сабақ алсын деп та. Біздің тарихтан сабақ алатын кездеріміз, үлгі алатын кездеріміз өте көп, және әттеген айларда өте көп. Сол кездегі геосаяси жағдай осыдан 3 ғасырға бұрынғы қазірде сақталып отыр. Сол кездегі Цин империясының орнын, мысалы, Қытай Халық Республикасы басып отыр. Сол кездегі солтүстіктегі Ресей империясының орнын Ресей Федерациясы басып отыр. Оңтүстіктегі мұсылман мемлекеттерінің орнын сол Иранда, Ауғанстанда барлық орында. Сол кездегі қауіп-қатерлер, сол кездегі өте үлкен мәселелер әлі сол қалпында. Біздің мемлекетіміздің басшылары, біздің саясаткерлер сол біздің тарихта өткен ірі саяси тұлғалардың, хандардың, билердің саясатын әлі де жалғастырып келе жатыр деп ойлаймыз. Қазір мысалы үлкен дипломат, үлкен қызметтерде болған президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев тура сол осыдан 3 жыл бұрынғы жағдайда қазір. Сондықтан ол Абылай ханның, оның алдындағы хандардың бастаған көп векторлы саясаты қазір де іске асып отыр. Өйткені сол кезде геосаяси жағдай өзгерген жоқ, сол қалпында. Аздап өзгерістерге ұшырағанмен негізінен сол қалпында. Сондықтан бізге асығыстық, немесе бір асық шешім қабылдау, немесе бір жаққа қарай ойысып кету, ол үлкен қателік болып саналады. Сондықтан да біздің мемлекеттің қазіргі заманда, 21 ғасырда жаңа Қазақстан құрамыз деп отқан кезде Қазақстанның, қазақ халқының өзінің мәңгілік саяси мүдделері болу керек. Біз тарихтан сабақ алуымыз керек.